Bir кездері Алматыдағы казинолар мен букмекерлік орталықтар жаппай көшкен Қапшағай қаласы енді әлеуметтік мәселелерге қатысты маңызды шешім қабылдайтын орталық болмақ. Жаңадан жұмыс орындары ашылып, инфрақұрылым дамиды. Ал Алматы облысының орталығы Қапшағай болады, әрі қалаға Қонаев атауы беріледі деген естіген қала тұрғындары қуанып жатыр. Әріптесім Өмір Серікбекұлы қазір Қапшағай қаласынан байланысқа шығады. Жол бойында казинолар мен букмекерлік орталықтар қаптап тұрған Қазақстанның Лас-Вегасы енді білдей бір облыстың әкімшілік орталығы болмақ. Бүгін президент осындай ұсыныс айтты. Енді Іле, Талғар, Еңбекші Қазақ сияқты аудандардағы ағайын Талдықорғанға сабылмай осында келіп мәселелерін шешеді. Қапшағай қаласының әкімі қала облыс орталығы болса, инвестиция көптеп тартылып, инфрақұрылым дамып, жаңа жұмыс орындары ашылады дейді. Ал құмар ойындар ойнайтын орталықтардың болашағы уақыттың еншісінде екенін жеткізді. Казино ойын орталығынан басқа да букмекерлік орталықтардың бәрі қазір осы Қапшағай қаласында. Ол жерден бюджетке түсіп жатқан өсімдердің көлемі өте үлкен. Сондықтан өзім ойлаймын, олар осында қалады ғой деп. Бірақ енді жалпы оны бәрі үкімет шешеді ғой. Сонымен қатар қазірден бастап Қапшағайдың атауын Дінмұхамед Қонаев деп ауыстыру бойынша онлайн петицияға қол қою басталып кеткен. Ал Қапшағайдың тұрғындары бұл бастаманы қолдайды. Қала облыс орталығы болса, казинолардың табалдырығын тоздырып жүрген жастарға жұмыс табылып, такси қызметіндегі жүргізушілер әрі-бері сабылмай осында еңбек ететін еді дейді. Қонаев атамыздың салған қаласы, қазалы бәрі еңбегі сіңген, атын қойған өте дұрыс. Жақсы болады, жұмыс көбі етер, үйлер салынат шығар, көбі жұмысыз жүр ғой. Алматыға барады бәрі, Талдықорғанға кетеді, осы жерде тұрып, осы жерде жұмыс істесе жақсы болады. Көбісі қуанып жатырды бір-біріне бәрі, ой, Қонаев болып жатырмыз деп сүйінші сұрап жатырды. Ал әзірге бөлінбей тұрған Алматы облысының әкімі Қанат Бозымбаев облыстың екіге бөлінуін қолдайтынын айтып, басқару жағынан жеңілдей түсетінін жеткізді. Бірақ әзірге қай аудан қай облысқа қарайтыны белгісіз. Айта кетейін, бүгінде Қапшағай қаласында 50 мыңға жуық адам тұрады. Өмір Серікбекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы облысы.